Кандидат Мейрам Қажыкенің Ақтөбедегі үгіт-насихат жұмыстары Марат Оспанов атындағы Батыс Қазақстан медициналық университетінде жалғасты. Онда профессор оқытушылар, студенттер және кәсіподақ өкілдерімен кездесу болды. Кандидат өзінің бағдарламасын түсіндірді. Жиын барысында сайлаушылар тарапынан түлектерді жұмысқа орналастыру мәселелері көтерілді. Мейрам Қажыкен сапар соңында штаб отырысын өткізді. Сенімді өкілдер өңірдегі үгіт-насихат жұмыстары жайлы баяндады. Алдағы жоспарларда пысықталды. Штаб өкілдері ауданға барып, халықтың алдына бағдарламамды таныстырады, және осы насихат үгітін жалғастырады. Келесі өңір, Маңғыстау өңірі, екі күн боламын. Ақтауда, ол жақта да, жоспарда 5-6 кездесу болады. Жаңаөзенге барамын, сондай жоспар бар.